Қайырлы күн құрметті көрермендер, бүгін сіздерді Қазыслам порталында соңғы бір апта ішінде жарияланған өзекті материалдардың мазмұнымен таныстырамын. Сенбі күні тілшіміз Руслан Бегеннің қайырымдылықпен айналысуда нені білген жөн тақырыбындағы материал жарияланды. Мақалада соңғы жылдары елімізде табиғи және техногенді апаттар жиілеп кеткеніне байланысты халыққа көрсетіліп жатқан қайырымдылық шаралар, олардың барысы қалай жүріп жатыр, халықты пайдаланып алдап соғатын алаяқтардың болуы мүмкін бе? Жалпы осы мәселедегі заңдық, құқықтық және діни көзқарас қандай деген сұрақтарға жауап берілді. Арыс оқиғасына қатысқан ерікті журналист Асхат Садырбай елімізде волонтерлық көмек пен гуманитарлық көмекті жүйелеуде кемшілік барын жасырмайды. Нақты бір алгоритм жүйесі, қабылдау тарату пункттерінің мәселесі, сондай-ақ оларға баратын азық-түліктің мөлшермен келуі. Тағы да басқа мәселелер өте көп. Өйткені өңірлерден мерзімі ұзақ уақытқа жарамайтын әртүрлі азық-түліктер әкелініп жатады, дейді ол. Жеке адамдардың, танымал блогерлердің өз аудиториясын қайырымдылық шараларға жұмылдыруы дұрыс па деген сұраққа келсек, дінтанушы журналист Алғадай Әбілғазыұлы былай дейді. Ол өте сауапты әрі көпшілікке пайдалы іс болып саналады, ал көпшілікті алдаймын деген ниеті болып, сол ойын жүзеге асырса, онда көптің хақысына қол сұққан болып, күнәсі де еселене түседі. Сондықтан қайырымдылық пен айналысу үлкен жауапты іс болып саналады. Қуанышты хабар, 2020 жылдың 18 мамырынан бастап еліміздегі мешіттер санитарлық талаптарды сақтай отырып ашылады. Осы уақыттан бастап мұсылман қауымның жеке құлшылық жасауына, неке қидыруына және Құран оқуына рұқсат етіледі. Жеке құлшылық кезінде Құран оқыту, неке қидыру рәсімі барысында карантин талаптарын қатаң ұстану керек. Мешіттерде жеке намаз оқуға қойылатын талаптар. Тек жекелеген түрде намаз оқуға рұқсат етіледі. Мешіттерде жамағатпен 5 уақыт намаз, жұма намазы, тарауық намазы оқылмайды. Мешітке жеке құлшылыққа келген ерлер мен әйелдер ұзақ уақыт мешітте болмауы тиіс. Мешітте болу уақыт ұзақтығы 15 минут. Намаз оқушылардың арақашықтығы 1,5 метр болуы керек және арнайы белгіленген орындарда намаз оқып болған соң мешіттен бірден шығып кетуі тиіс. Мешітте Құран оқытуға қатысты талаптар. Құран оқыту бөлмесінде 10 адамнан артық кіргізбеу. Құран оқытуға келушілердің арасында 1,5 метр қашықтықтың сақталуы және келушілердің арнайы белгіленген орындарға отыруы. Құран оқитын бөлмелерде имамдар мен келушілердің міндетті түрде бетпердемен отыруы. Неке бөлмелеріндегі іс-шараларға қатысты талаптар. Неке қиюға шариғат талаптарына сәйкес неке бөлмесінде куәгерлерден басқа адамдар болмауы тиіс. Неке қиюшылардың аралары 1,5 метр қашықтықты сақтау және арнайы белгіленген орындарға отыру. Неке залдарында имамдардың және келушілердің бетперде және медициналық қолғаппен болуы керек. Жеке құлшылық кезіндегі Құран оқыту, неке қидыру рәсімі кезіндегі өзге де талаптар мен Қазыслам.кз сайтынан таныса аласыздар.